Армысыздар эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Мирамгүл Салқымбаева. Алда көретіндеріңіз. Өз күйеуін дөлдіруге тапсырыс берген балабақша тәрбиешісінен оның сыбайласы сотталды. Соттың үкімі қандай болды? Биылғы жылы облысымыздың кейбір аудандары жылусыз қалуы мүмкін. Қара тізімде қандай қалалар бар? Абайлаңыз, балалар, жедел профилактикалық іс-шарасы республика бойынша жалғасуда. Шара аясында сіздің жолаушыңыз бала акциясы ұйымдастырылды. Өз күйеуін өлтіруге тапсырыс берген балабақша тәрбиешісі мен оның нақ сүйерінің ісіне қатысты сот үкімі шықты. Судья тапсырыс берген әйелді 11 жылға бас бостандығынан айырды, ал оның сыбайласы өзінің мерзіміне 16 жыл қосып алды. Үш баланың анасы мен оның өмірлік серігі өзге жандарға үлгі болардай отбасы болған. Алайда 2011 жылы Бәйтерек балабақшасының тәрбиешісі Марина Оспанова мерзімін өтеп жатқан Сергей Пятамен танысқан көрінеді. Ал Марина 2015 жылы Сергей бостандыққа шыққан соң көңілдесімен бірлесіп кеуін өлтіруді жоспарлап қойыпты. Айыпталушы өзінің кеуінен 8000 доллар ұрлап оны киллерге берген. Ақшаны алған ол үштігілі жоқ болып кетті. Артынша киллерді нашақорлық заттарды сақтаған үшін тәртіп сақшылары тұтқындап, тергеу барысында қылмыстық істің арты ашылған. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 28-ші бабы 4-ші бөлімі бойынша Пята Сергей Анатольевич кінәлі деп танылды. Оған 16 жылға бас бостандығынан айыру жазасы кесілді. Марина Оспанова Анатольевна Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 24-28-90-ші бабы бойынша айып тағылып, 11 жылға бас бостандығынан айыру үкімін шығарамын. Айыптылар түрмеде қатаң режимде жазасын өтесін. Облыста қазанның бірінен дәстүрлі түрде жылыту маусымын бастауға жет. Қыркүйектің 10-ына дейінгі мерзімде барлық дайындық жұмыстар аяқталуы тиіс. Ал кей өңірлер кестеден қалып қойған. Аймақ басшысы жауапты шенеуніктерге әлеуметтік салатын сандар мен жылу көздерінің сапалы дайындалуына жеке жауап беретіндерін ескертті. Жылыту маусымының басталуына аз ғана уақыт қалды, ал кейбір аудан қалалардағы жылыту орталықтарында әлі күнге жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазіргі таңда жылу электр станцияларында кестеге сай 16 қазандық пен 9 турбинада жөндеу жұмыстары аяқталған, 15 қазандық пен 7 турбинада жұмыстар жалғасуда, 8 қазандық пен 3 турбинаның жөндеу жұмыстары әлі орындалмаған. Көп қабатты үйлерге жылу беруге дайындығы жоқ толық аяқталмаған қалалар. Жезқазған 75, Қаражал 63 және Шахтинск 56% қалып келеді. Сондай-ақ мәдени нысандарға да жылу беруге әлі көптеген қала аудандар дайын емес. Әрі жылу құбырлары мен кәріз жүйелері толық жөндеуден өтпеген. Облыс әкімі салауатшыларына жылу маусымында болуы мүмкін қауіпті аумақтарды анықтау талап етті. Еске сала кетсек, өткен жылы Теміртаудағы жылу құрылғылары қыс мезгілінде істен шығып, халық біраз уақыт жылусыз қалған. Биыл ArcelorMittal Теміртау компаниясының екінші жылу электр орталығында 3 қазандық пен 1 турбинан жөндеу жоспарланған. 42-тің басына дейін 2 қазандық жөнделіп, тиісті жұмыстар жалғасуда. Алайда қазандықтар сапасыз жасалып, әлі де кемшіліктері барлығы анықталған. Сонымен қатар Жезқазғандағы жылу электр орталығы және Қазақ Мыс Энерджи жауапкершілік шектеулі серіктестігі нысандарындағы жылыту құрылғыларына жөндеу жұмыстары кешігуде. Ерлан Қошанов Шахтинск қаласы және Қарқаралы аудандарының әкімдеріне көп қабатты үйлердің және қазандықтардың дайындықтары кешігіп жатқаны үшін сөгіс айтты. Қазанның 15-іне дейін бюджеттік мекемелер үшін отын қоры қажетті мөлшерде қамтамасыз етілу керек. Белгіленген мерзімде автономды жылыту жүйелерін сыртқа шығару жұмыстары да аяқталу қажет. Нақты уақытын белгілеңіздер. Жағдайды анықтап, мәселені шешуге бір апта уақыт беремін. Келесі апта тағы қарастырамыз. Аталған қала, аудан әкімдері мен сала басшылары міндетті талаптарды орындаңыздар. Белгіленген мерзімге дейін барлық жұмыстар аяқталатын болсын. Ол үшін бәріңізде жауап беретініңізді ескертемін. Облыс әкімі сала басшылары мен әкімдерге Жезқазған мен Теміртаудағы жылыту маусымына дайындықты үнемі бақылап отыруды тапсырды. Әкімдер әлеуметтік мәдени нысандардың энергия жылу көздерінің қысқы маусымға дайындығының сапасы мен уақытылы өтуіне жеке жауап беретін болады. Бақылау қатаңырақ болуы тиіс, дейді аймақ басшысы. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қараганды облысында бірнеше маңызды кадрлық ауыс түйістер болды. Бұл туралы аппараттық отырыста аймақ башысы Ерлан Қошанов мәлімдеді. Отырыста алғашқы болып таныстырылған Қараганды облысының жаңа прокуроры Марат Сексенбаев болды. Соңғы үш айда облыс прокуроры қызметінің міндетін атқарып келген ол, Қазақстан Республикасының бас прокурорының жарлығымен жаңа орынға жайғасты. Сондай-ақ облыс әкімі аппараты басшысының жаңа орынбасары болып Болат Байкенов тағайындалды. Болат Байкенов 2013 жылдан бері премьер-министрдің кеңсесіндегі заң бөлімінің кеңесшісі болып қызмет атқарған. Абайлаңыз, балалар! Жедел профилактикалық іс-шарасы республика бойынша жалғасуда. Шара аясында аймағымыздың тәртіп сақшылары сіздің жолаушыңыз бала акциясын ұйымдастырды. Себебі жыл басынан балалардың қатысуымен 20 жол көлігі оқиғасы тіркеліп, 3 бала қаза болған. Акция жасөспірімдердің қатысуымен болатын жол көлігі оқиғаларын азайту мақсатында өткізілді. Акция барысында балалар отырған 10 шақты көлік тексерілді. Онда полицейлер жүргізушілерге қауіпсіз жол үн парақтарын таратып, жол ережесін сақтау ескертілді. Тексеріс кезінде дұрыс тоқтамаған газель жүргізушісі хаттама толтырып та үлгерді. Ал 3-ші мектеп гимназиясы директорының орынбасары Маржан ханым оқушылар үшін алаңдайтынында атап өтті. Себебі мектеп Бейбітшілік Гүлзары көшесінің қақ ортасына орналасқандықтан жолға бейне бақылау немесе бағдаршам қойылғанын қалайды. Жүргізушілер тарапынан ереже бұзушылықтарда болып жатады. Сондықтан біз қалалық әкімшілікке бағдаршам қоюды өтінген едік. Сол бағдаршам арқылы өткені дұрыс болады. Бұл оқушылардың қауіпсіздігіне өте жақсы болады. Сонымен қатар біз қарап отырмаймыз. Оқушылармен, ата-аналармен жолда жүру ережелерін оқытып, оларды күнделікті еске салып отырамыз. Акция жол ережесіне қоғамның назарын аудару мақсатында өткізілді. Онда тәртіп сақшылары көліктегі жолаушылардың қауіпсіздік белдігін тағуын және балаларға арналған қауіпсіздік құралдарының болуын ескертті. Жол көлік оқиғаларының көбею себепті алдын алу шараларын ұйымдастырудамыз, деді полиция капитаны Алмаз Жакенов. Автоколиктерде балаларға арналған құралдар болмау салдарынан соқтығысу кезінде бүлдіршіндер ауыр жарақаттар алады. Сол себептен де алдын алу мақсатында жол қозғалысы қауіпсіздігі тақырыбында дәрістер әңгімелері өткізіліп, жүргізушілердің қауіпсіздік белдіктері тексеріледі. Жалпы айтқанда осы жылдың басынан бастап Қарағанды қаласында жаяу жүргінші балалардың қатысуымен 20 жол көлік оқиғасы орын алып, 3 бала қайтыс болған, ал 17-сі түрлі дәрежедегі дене жарақаттарын алған. Айжарқын Сейсен, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда республикалық жыршы термешілер сайысы бүгін басталды. Байқау қаздауысты Қазбек бидің 350 жылдық мерейтойы мен Экспо 2017 халықаралық көрмесі аясында ұйымдастырылуда. Өнерпаздар сайысы 40-тің 5-і мен 7-сі аралығында жалғасады. Жыр додасында әр өңірге тән қалыптасқан термешілердің орындалуындағы шығармалар орындалмақ. Байқауға республикамыздың барлық аймақтарынан жыршы термешілер келіп, өз бақтарын сынауда. Солтүстік Қазақстан облысы Есіл ауданының жыршы Тоймырза Абашев бүгінгі конкурсқа тыңғылықты дайындықпен келген. Қарағандыға алғаш рет келген Тоймырза Қазақ хандығының 550 жылдық аясында өткен республикалық жыршылар байқауында екінші орынды иеленіп, жылдың үздік термешісі байқауының гран-приін жеңіп алған. Балқыбазардың термесін баянмен ерекше орындаған Тоймырза Абашев бүгінгі байқаудан да жүлделі орын аларына сенімді. Үміткерлер барлығы да көңіл толатындай, жас болса да елге бас болатын жігіт қыздарымыз Қазақтың қуантарлықтай жағдайда солай өздерінің өнерін көрсетіп жатыр. Ал соның ішінде баянменен, сырнаймен, нартайдың сазы, әуеніменен, мақымменен мен ғана орындадым, сәтті орындадым деп ойлаймын. Аталмыш шара елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың болашаққа бағдар, рухани жаңғыру атты мақаласын насихаттаумен қолдау мақсатында ұйымдастырылып отыр. Сайыс екі кезеңнен тұрады. Бірінші кезеңде үміткерлер өз қалаулары бойынша Доспамбет, Ақтамберді, Жалкиіз, Балқыбазар, Жамбыл және тағы да басқа белгілі ақын жыраулардың толғау термелерін айтады. Ал екінші кезеңде сайысқа қатысушылар Бұқар Қазтуғанның батырлық жыр дастандарын, жырларын музыкалық аспаптармен орындайды. Осы орталық Қазақстанда кішкене бұл жағы бір
артта қалып қойған, өйткені әншілік басым болып кеткенде жыршылық дәстүрді кішкене соңында қалып қойған. Сондықтан қазіргі негізгі мақсат осы орталықта жасалудың өзінің де негізгі мақсаты сол деп білемін. Бұл жердегі жыршылардың, жыраулардың бұрынғы айтылған насихат сөздерінің барлығын жарыққа шығарып, қазіргі жастарға дәріптеу. Республикалық сайысқа 16 жыршы қатысуда. Алғашқы кезеңнен сүрінбей өткен жыршылар екінші кезеңге жолдама алады. Ал байқаудың екінші кезеңінің қорытынсы бойынша жыртенмелерді жоғары деңгейде орындаған жеңімпаздар қаржылай марапатталатын болады. Бұл сайыс 42 айының 5-7 аралығында өтетін болады. Айдана Несіппай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Жанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда туған жерматты 5-ші мен 11-ші сынып оқушылары арасында аймақтық шығармалар байқауы өткізіледі. Сайыс ағымдағы жылдың 5-ші қыркүйегі мен 1-ші желтоқсан аралығында 4 кезең бойынша жүргізілмек. Байқау Жас Отан жастар қанаты Қарағанды облыстық филиалы мен білім басқармасының бірлестігімен ұйымдастырылады. Шағын отан неден басталады туған өлке батырлары, туған өлке болашағы жайлы арманым, туған өлке игілігі. Міне осы тақыр төңірігінде жазылған қазақ және орыс тілді шығармалар байқауға қабылданады. Сайыстың мақсаты оқушылардың қиял танымдық қызығушылық пен ой өрісін дамыту, дарынды балаларды анықтау. Ұйымдастырушылардың айтуынша қатысушылар байқау жұмысымен қатар қысқаша өмірбаянын баспа және электронды форматта 3-4 суретін жіберуі тиіс. Сондай-ақ автор мекенжайы мен телефон нөмірін де белгілеуі керек. Толық ақпаратты экранда көрсетілген сайттан біле аласыздар. Бұған жері республикалық шығармалар байқауы партия тарапынан елбасы, партия төрағасы, болашаққа бағдар жаңғылатты бағдарламалық мақаласын іске аттау, оны сөздегі мақсатында өткізіп отырған арнайы байқау. Байқау тақырыбына ұсынылған тәртіпке сәйкес келмейтін және мерзімі аяқталған кезде түскен шығармалар қабылданбайды деп ескертеді ұйымдастырушылар. Сондай-ақ келіп түскен жұмыстар кері қайтарылмайды. Жеңімпаздарды анықтау бойынша аймақтық комиссия мүшелерінің дауысымен қабылданады. Дауыс тең болған жағдайда комиссия төрағасының дауысы шешуші болады. Комиссия шешімі хаттама ретінде рәсімделеді. Айдана Несіппай, Дастан Жанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.